Бүгін Мажарстанда түбі бір туысқан халықтардың дәстүрлі құрылтайы басталды. Екі жылда бір рет ұйымдастырылатын шараға түркі тілдес ұлттардың өкілдері түгел жиналды. Құрылтайдың кең құрамдағы делегаттарының бірі Қазақстаннан барған өкілдер. Біздің делегация құрамда 60-қа жуық өкіл бар. Оның ішінде өнер адамдары мен мәдениет саласының мамандары және ғалымдар бар. Сондай-ақ биылғы құрылтайға Қазақстаннан ұйғыр ұлтының өкілдері де қатысуда. Бірер сағат бұрын құрылтайдың ресми бөлігі басталды. Шараға келген ұлттар мен ұлыстарды Венгрия парламентінің басшылығы қабылдады. Мажарстанның символы болып есептелетін парламент ғимаратына түрлі ұлт өкілдері ұлттық киімдері мен туларын ұстап сән салтанатпен кірді. Құрылтайдың мәдени бөлігі сенбі жексенбі күндері өтеді. Ашық аспан астындағы мәдени шаралар Будапешт маңындағы Буга селді мекенде болма. Биылғы шараның басты ерекшелігі құрылтай мерейтойлы 10 рет ұйымдастырылып отыр. Жалпы айтып кететін, бұл шынменде біздің рухани жаңғыру дейміз ғой, мынау мадияр қазіргі венгер халқының нағыз рухани жаңғыру, 1000 жылдан бері жоғалған құндық рухты қалпына келтіреміз деген талпыныс. Сол талпыныс мен қазір мен парламенттің қолдауынан, биліктің қолдауынан өткізіп, бүгін күні парламентте арнайы ашылып жатыр. Нағыз рухани жаңғыру деген біз мен жаңағы өзінің көшпенді, өзінің бабаларымыз осы қазіргі мынау Азиядан, Қазақстан, Алтай, жалпы сол жақтан келгеніміздің өзі бүкіл әлемге мойындатып жүр. Құрылтайдың басталуы ұлы Абай Құнанбайұлының 173 жылдығымен сәйкес келіп отыр. Осыған орай қазақстандық делегация мүшелері бүгін Будапешттің орталық саябағындағы Абай Құнанбайұлы мүсініне гүл шоқтарын қою рәсімін өткізеді.